Ассалому алейкум, қадірменді көрермен. Эфирде аптаның алғашқы күнінің қорытынды жаңалықтары. Студияда мен Ершат Жаскелеңұлы. Алдымен назарларыңызға бүгінгі жаңалықтар аңдатпасын ұсынамыз. 20 жылға созылған мәселе шешімін тапты. Каспий теңізінің құқықтық мәртебесі туралы конвенцияға 5 шақты қол қойылды. 8 жасар Николай демалыс күні тағы бір көлікті рұқсатсыз тізгіндеп кетіп жол көлік оқиғасына тап болды. Бұл баланың үшінші рет осындай қадамға баруы. Оқу жылы басталар тұста барша ата-аналар қауымы бауыреті баласын мектепке даярлай бастайды. Биылғы жылы мектеп формасы қанша тұрады, ол үшін қанша қаражат жұмсалу керек. Бұл туралы толығырақ мен Ажар Хамитова тарқатып беремін. Жиырма жылға созылған мәселеге нүкте қойылды. Каспий теңізінің құқықтық мәртебесі туралы конвенцияға 5 шақты қол қойылды. Күні кеше тамыздың 12-сі күні Ақтауда 5-ші Каспий саммиті өтті. Оған Қазақстан президенті Нұрсұлтан Назарбаев, Әзербайжан президенті Ильхам Алиев, Иран Ислам Республикасының президенті Хасан Рухани, Ресей президенті Владимир Путин және Түркменстан президенті Гурбангулы Бердімұхамбетов қатысты. 5-ші Каспий саммитінің қорытындысы коммуникесі жарияланды. 2002 жылы Ашхабадта, 2007 жылы Тегеранда, 2010 жылы Бакуде және Астраханьда 2014 жылы өткен Каспий саммиттерінің шешімдерін дамыту үшін Қазақстан жанындағы Каспий теңізі өңіріндегі 5 шақты кездесу халықаралық өзекті тақырыптар бойынша пікір алмасу дәстүрлі достық, сенім және тату көршілік жағдайында өтті деп хабарлайды Ақорданың баспасөз қызметі. Қазақстан, Ресей, Иран, Әзербайжан және Түркменстан елдерінің басшылары Ақтау қаласында Каспий теңізінің жағалауында жайбарақат кездесу өткізді десе болады. Осылайша кәрі Каспий жағалауында өткен әсерлі кездесуде 20 жылға созылған келісімге нүкте қойылды. 5 бірдей мемлекет президенттерінің бәтуаластық барлық тараптардың мүдделерін өзара есепке алу негізінде тұжырымдалған базалық халықаралық шартқа, яғни Каспий теңізінің құқықтық мәртебесі туралы конвенцияға қол қою жоғары деңгейде өтті. Осы негізгі құжат заманауи талаптарға сай келетін және жағалау аумағындағы елдердің жан-жақты өзара іс-қимылын одан ары қарқындатуға бағытталған Каспий теңізінің жаңа құқықтық режимін құрап отыр. Налаживать постоянный взаимообмен оперативной информацией в отношении организованных преступных групп, лиц, специализирующихся на браконьерстве и корном и рыбном бизнесе. Дорогие друзья, в завершении выступления хочу отметить, что принятие конвенции о правовом статусе Каспийского моря и подписание целого ряда документов – это свидетельство дружественных отношений прикаспийских государств, наше устремление тесно сотрудничать и координировать заботу о нашем общем море. Без каждого из вас нам бы никогда не удалось достигнуть сегодняшних успехов. Уверен, что итоги Ахтауского саммита внесут свой достойный вклад в продвижение нашего многогранного взаимодействия на Каспийском море. 5-ші Каспий саммитінде жағалау маңында мемлекеттердің өнеркәсіптік, сауда, энергетикалық, көліктік, логистикалық, инновациялық, туристік, ақпараттық және мүдделік танытатын басқа да салалардағы өзара іс-қимылын одан әрі нығайтуға және дамытуды көздейтін Каспий маңы мемлекеттерінің үкіметтері арасында сауда-экономикалық ынтымақтастық туралы да келісімге қол жеткізілді. Бұл 5 елдің бизнес үшін де тиімді болмақ. 2019 жылы осы мақсатта Түркменстанда 1-ші Каспий экономикалық форумы өткізілетін болды. Замечу, что перспективной сферой сотрудничества является и туризм. 5 ел Каспийдегі туризмді дамытуы керек. Сараптама бойынша Каспий курорттары жыл сайын 1 миллионға жоқ демалушыны қабылдауға қауқары бар. Қазіргі заманғы туристердің инфрақұрылыммен қамту қажет. Ресейде теңіз лайнерін жинап жатырмыз. 2019 жылы қолданысқа беріледі. Каспий елдері бойынша круиздік сапар ұйымдастыруға болады. Жағалауда қонақ үйлер, демалыс орындарын салу жоспары бар. 5 елдің профильдік ведомстволары туризмді дамытудағы жобаларды жасауы керек. Әрине, Каспий теңізін пайдалануда қауіпсіздік, теңіздегі қоршаған ортаны қорғау мәселелері де назарға алынды. Әселім Қалкен, Ахмедер Ілиясов, ТДК «42» телеарнасы, Астанадан президенттің телерадио кешенінің қолдауымен. 8 жасар Николай демалыс күні тағы бір көлікті рұқсатсыз тізгіндеп кетіп жол көлік оқиғасына тап болды. Бұл баланың үшінші рет осындай қадамға баруы. Елді дүрліктірген оқиғадан соң жүргізушілер көліктерін ашық шашық тастамайтын болған. Ал жүгірмектің мұндай әрекет жасауына не себеп болғаны әзірге беймәлім. Мамандар оны психиатрлық сараптамадан өткізгелі отыр.
Жексенбіде Николай тағы бір Hyundai маркілі көліктің роліне отырып серуендемек болады. Бойы жетпей алдыңғы жолды көре алмағандықтан балаға көлікті түрегеліп тұрып жүргізуге тура келіпті. Сөйтіп жөндеуге байланысты Штыбы көшесінің бойында орнатылған бетон блоктарға барып соғылған. 8 жастағы Николай бір аптаның ішінде осымен 3-ші көлікті иесінің рұқсатынсыз айдап кетіп отыр. 3 жағдайда да жүргізушілер көліктің есігін ашық кілтін ішінде қалдырғаны белгілі болған. Последний случай там ущерб 1 миллион теңге. Соңғы болған оқиғадан келтірілген шығын 1 миллион теңгені құрайды. Ал бірінші рет тіркелген Сузуки маркілі автокөлікті айдап кету жағдайында тек қана сол көліктің иесіне 100 мың теңге шығын келтіріліп отыр. Екінші оқиға бойынша Toyota маркілі автокөлік иесіне 300 мың теңгедей шығын төленуі тиіс. Жалпы сомасы рұқсатсыз айдап кеткен көліктерден баланың ата-анасы 1 400 000 теңге шығынды өтеуге міндеттеледі. Келтірілген шығынның ауқымдылығы ескеріліп, Николайдың ата-анасының үстінен әкімшілік істен бөлек Қазақстан Республикасы қылмыстық кодексінің 140-шы бабы бойынша іс қозғалуда. Вот увидел, машина открыта, там ключи торчат. Ашық тұрған кілті аузындағы көлікті көріп, ол тұтандырған, сөйтіп тізгініне отырып, оны жүргізетін болған. Кішкентай кезінен техниканы жақсы көреді. Бала болғандықтан артынан келер зардабын ойламайтын сияқты. Постояние какое? Ну, с первого рабочего до... До? Пехотного. Коля, что тебе друзья говорят по поводу твоих приключений? Ничего. Они меня вообще не видят. Это... А кто тебе меня не поставил? Видят, не видят. Они тебя не видят, ты сказали? Нет, и не видят. Қазіргі күні бала өз үйінде ересектердің бақылауына алынған. Естеріңізге саламыз, Николай 6 тамызда Сузуки маркілі көлікті басқарып жол көлік оқиғасына тап болды. Ал 9 тамызда Toyota шағын автобусымен көпірге түйіскен болатын. Бала оқитын мектепте оның сабақ үлгерімі үздік, тәртібі жақсы деп бағалайды ұстаздар. Эльмира Рахмешова, Нұрлан Қонашев, Александр Грабрев, ТДК 42, телеарнасы. Ерекше балалармен жұмыс істейтін педагог жоқтың қасы. Бұл жайында Астанада өткен республикалық тамыз конференциясында айтылды. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының мәліметі бойынша, Қазақстан жасөспірімдер арасында орын алған суицид бойынша 10 елдің қатарында тұр. Психологтардың айтуынша, қазіргі заманғы жасөспірімдер суицид жасауға жақын. Бұл балалар кішкене күннен бастап смартфонға байлаулы. Сондықтан балалар арасында эмоцияның бұзылу фактілері жиі кездесуде. Ерекше балаларды басқа балалармен кәдімгі мектептерде оқыту идеясы дұрыс шешім. Ерекше балалар бәріне ортақ мектептерде оқса, сол ортаға бейімделе бастайды. Бұл олардың психологиялық тұрғыдан дамуына үлкен септігін тигізеді. Олар өздеріне дос тауып, қамқорлықты сезінетін болады. Алайда біздің мектептерде мұндай ерекше балаларды дамытуға жағдай жасалмаған. Сол баяғы кеңес дәуірінен айыға алмай отырған жайымыз бар. Жалпы мектептердің бәрінде бірдей арнайы қозғалтқыш аппаратпен жүретін балалар үшін жедел сатылар да қарастырылмаған. Зағип балалар үшін арнайы оқулықтар, есту қабілеті дамымағандар үшін сурда аудармалар жоқ. Ең басты проблема ерекше балалармен жұмыс істейтін психолог мамандар тапшы. Психологов не хватает, конечно, именно по семейному воспитанию. Психологтар тапшы, соның ішінде отбасылық тәрбие бойынша психологтар жоқтың қасы. Бұл әр мектепте орын алып отырған проблема. Егер психологтың отбасылық тәрбие бойынша білімі, тәжірибесі жоқ болса, оған ата-аналармен жұмыс істеу қиын. Неге бүгінде мектептер мен отбасы тіл табыса алмай отыр? Себебі кәсіпқой психолог кадрлар жоқ. Ерекше балаларды оқшаулап жабық интернеттерді ұстау кеңес дәуірінен келе жатқан үрдіс. Қоғам өз басына түспеген жағдайда мұндай балалардың барынан мүлдем хабарсыз. Қазақстанда инклюзивті білім беруге қатысты нормативті құжаттар бар. Ерекше балалардың да жалпы мектепте оқып, дамуына құқығы бар. Ол үшін мектеп өз тарапынан мұндай балаларға барлық жағдайды жасап, қажетті жабдықпен қамтуы керек. Бүгінде еліміздегі мектептердің 54% бұл категориядағы балалардың қажеттілігін қамти алмай отыр. Мамандар мәселені көпке созбай шешу керектігін айтады. Әселім Қалкен, Ахмедияр Ілиясов, ТДК 42 телеарнасы, Астанадан. Орал қаласында «Газель» маркалы көлік аударылып қалды. Оқиға 12 тамыз күні тіркеліп, зардап шегушілер жедел жәрдем көлігімен облыстық ауруханаға жеткізілген. Жалпы ем алғандар саны 14 адам болса, оның бірінде сынық жарақаты бар анықталды. Ақхалаттылар жолаушылардың денсаулығына төнген айтарлық қауіп жоқ, сондықтан күндізгі стационар тағайындалды деп мәлімдеді. Қазіргі кезде жол көлік оқиғасының себептері мен кінәлі тұлғалар анықталып жатыр. Тамыз айының 12-сінде сағат 8:32 минутта скорый медицинская помощьға телефонный звонок түсті, ДТП болып атыр деп. Біздің бригадалар барып, төрт бригадалар қарап,
оныш жарақатталғандарды областық клиникалық ауруханасына жеткізілді. Соның ішінде 14-ші өз аяғымен келіп қаралды. 14 адамның ішінде біреуіне тек қана стационарлық ем жолданды, бірақ ол кісі бас тартты. Басқаларын бәрін қарап, үйлеріне жіберді. Орал қаласындағы құрылыс нысандарында қауіпсіздік ережелері сақталмайды. Оны бүгін өткен рейд барысында көрдік. Биылдың өзінде Батыс Қазақстан облысында өндірісте 24 жазатайым жайт тіркеліп, 2 адам мерт болған. Осындай оқиғалардың алдын алу мақсатында бүгін еңбек инспекциясы құрылыс нысандарын аралап арнайы рейд өткізді. Алдын ала ескертусіз ұйымдастырылған рейдтің мақсаты өндірісте еңбек қауіпсіздігі қаншалықты сақталатынын тексеру болатын. Нәтижесінде ірі құрылыс нысандарындағы жұмысшылар арнайы киіммен қамтылмағаны және қауіпсіздік талаптары сақталмағаны анықталды. Тілшіміз толығырақ баяндап берсін. 2017 жылы облыста өндіріс ошақтарында еңбек етіп жүрген жұмысшылар арасында 57 жазатайым жайт тіркеліпті. Ал биылғы жылдың алғашқы жарты жылдығында қауіпсіздікті сақтауға деген салғырттықтан 24 жазатайым жағдай орын алып, 2 адамның өмірі қиылған. Бұл рейд алдын ала ескертусіз өткізілді. Сондықтан бейжай отырған жұмыс берушілер ешқандай көз бояушылық жасап үлгермеді. Сәйкесінше анықталған ереже бұзушылықтар да көп болды. Берген жоқ қой, енді жұмысқа келдік, берген. Даже удостоверение не ешті қаған жоқ. Аяқ киім өзің сатып алдың? Я өзім сатып алдым. Еңбек шарт жасаған жоқ па? Құрда өлігі жоқ па? Жоқ, ондай ешті қаған жоқ. Рейд шарасы барысында ірі нысандарды аралаған еңбек инспекциясының мамандары жазатайым жайт осындай бейқамдықтың салдарынан орын алатынын мәлімдеді. Мердігер кәсіпорындар қолда бар арнайы құрал жабдық пен жұмысшыларын қамтымай отырғаны анықталды. Считаем, нарушение есть, мы просто не успели еще. Құқық бұзушылықтар бар әрине. Біз қамтып үлгермей қалдық. Киімдері негізінде бар болатын, құбыр түсіру кезінде кимеген. Артынан барлық жұмыстарды атқаруда киімдерді міндетті түрде киетін болады. Вы же прораб, да? Следите за всем. Почему ваши работники обеспечены специальной одеждой? Все обеспечены просто. А где? Ну вот человек стоит же, слесарь. Ну я понял. Ну они просто таскают ей этот. Обеспечены они все. Просто, ну, где, просто где? Дайте разрешение, чтобы обратиться к кто они должны нам предоставить бумагу, что такое где-то идет или какие-то идет. Разрешение дать. Я еще раз говорю, просто... это не проверка. Мы разъясняем сейчас. Вот, всем ходим бросаем. Еңбек инспекциясы мамандары адам өмірі мен қауіпсіздігі өндірісте бірінші кезекте қамтамасыз етілуі тиіс екенін жұмыс берушілерге қатаң түрде ескертті. Егер осындай жағдайлар қайталанса, ешкім жазадан жалтара алмайды. Қазір мінекей өздеріңіз көріп болғандай қызметкерлер жұмыс беруші тарапынан арнайы яғни киімдермен, аяқ киімдермен жабдықталмаған фактілері анықталды. Бұл түсіндіру жұмыстарын біздер басқарма тарапынан жүргізіп жатырмыз. Себебі алдағы уақытта мынау жазатайым оқиғалардың алдын алу мақсатында. Алдағы уақытта да еңбек инспекциясы мамандары осындай рейдтерді жалғастыратын болады. Эльмира Рахмешова, Айболат Жақыпбар, Александр Грабрев, ТДК ХРГК, телеарнасы. Орал қаласында ауыл шаруашылық өнімдерінің алғашқы жәрмеңкесі өтті. Жәрмеңкеге қатысқан шаруалар өз өнімдерін халыққа төмен бағамен сатты. Жәрмеңкені облыс әкімінің орынбасары Игорь Стексов аралаған болатын. Ертеңгілік сағат 9:00 мен түскі 13:00-ке дейін жоспарланған орталық көшедегі азық-түлік жәрмеңкесіне жұртшылық көп жиналып, қалаған өнімдерін оңтайлы бағаға сатып алды. Естеріңізге сала кетейік, жергілікті азық-түлік өндірушілер жәрмеңкесі тамыз айының басынан бері сенбі жексенбіде сағат 9:00-ден 15:00-ге дейін жұмыс жасауды дәстүрге айналдырды. Мұндағы баға нарықтағыдан 10-15 пайыз арзан. Жергілікті билік бұл бастама бәріне қолайлы деп санайды. Свежий мед местный идет. Біздің тауарларымыздың барлығы да табиғи жолмен өндірілген, бағасы арзан. Бастысы тұрақты тұтынушыларымыз бізді әрдайым іздеп табады. Бал өнімдері өздеріңіз білесіздер, өте пайдалы, әсіресе егде тартқан жандар үшін өте әсерлі болып табылады. Жәрмеңкеде картоп 65-70, пияз 70-80, қарбыз 80, қауын 100, оралдық құс фабрикасы жұмыртқасының 10 данасы 140 теңгеден сатылды. Айта кетейік, қалалық кәсіпкерлік бөлімінің мамандары таратқан ақпаратқа сәйкес, қала тұрғындарын қалтаға қонымды бағамен қуантқан жәрмеңке Ықсанов көшесінде әрсенбі сайын өтетін болады. Мұндай жәрмеңкелер әсіресе біз сынды зейнетақыға қараған жандар үшін өте тиімді. Сонымен қатар үйіміздің қасында бағасы да арзан. Тек тұрақты түрде өткізіліп тұрғандығын қалаймыз. Қазір бәрі қымбат, ал жәрмеңке аз да болса жәрдем.
Аталған жәрменкеге 50-ге жуық Ақжайық, Зеленов, Теректі аудандарының сондай-ақ қала маңының ауыл шаруашылығы тауар өндірушілері, қайта өңдеу кәсіпорындар және ірі көтерме тауар жеткізушілері қатысты. Тауар өндірушілерге сауда орындары тегін берілді. Жәрменкенің қорытындысы бойынша ауыл шаруашылығы өнімдері барлығы жалпы сомасы 2,7 миллион теңгеге сатылды. Айта кету керек, жәрменкеге жиналғандардың басым бөлігі әлеуметтік тауарларды көптеп алды. Жергілікті билік бұл бастама бәріне қолайлы деп санайды. Кәсіпкерлер өнімдерін тұрақты өткізу нарығын тапса, тұрғындар тауарларын қолжетімді бағаға сатып алып, қалта қаражатын біраз үнемдейді. Айнұр Төлеуғалиқызы, Нұрлан Қонашев, Рустам Жұмашев, ТДК 42 телеарнасы. Батыс Қазақстан облысында 4 жылдың ішінде 8 мың тонны ет шетелге экспортталып отыр. Бұл жөнде ауыл шаруашылығы басқармасы мәлімдеді. Аймақта биыл ірі қара саны 4,4%-ға көбейсе, жылқы 9%-ға, құс саны 50%-ға артқан. Бүгінгі күні шетелге экспортқа ет шығаруға жоспары 53,3%-ға орындалып, 1065 тонна сиыр еті өзге елдерге жөнелтілген. Сондай-ақ 338 тонна қой еті шекара асыпты. Айта кетейік, ағымдағы жылы асыл тұқымды мал шаруашылығын дамытуға 2600 миллион теңге бөлінген. Біздің облыстан Ресейге, Арменияға, Иран мен Ислам Республикасына және Қырғызстанға ірі қара еті мен қой еті тірілей және мұздатылған күйде экспортқа шығарылып отыр. Өткен 4 жылдың ішінде 8 мың тонна сиыр еті, 720 тонна қой еті экспортқа шығарылған. Ал биылғы жылы 2 мың тоннадай сиыр етін, 180 тонна қой етін жөнелтуді жоспарлап отырмыз. Жаңа оқу жылы жақындаған сайын ата-аналар қауымы үшін баламды қалай мектепке даярласам болады деген сауал мазалайтыны рас. Білім беру ошақтары өткен оқу жылында ата-аналар комитетімен бірлесе отырып, мектеп формасының түсін бекітті. Бүгінгі таңда баланы мектепке даярлау үшін қанша қаражат жұмсалатынын арна тілшісі зерттеп көрді. Толығырақ келесі сюжетте. 2010 жылдан бастап еліміздің әрбір мектебі өзіндік мектеп формасын бекітіп, сол форманы оқушылар сақтап, күнделікті сабаққа келуі тиіс. Бұл форманың түр түсін кескін келбетін мектептің ата-аналар комитеті қабылдайды. Ата-аналар жаңағы таңдалған мектеп формасын білім туралы заңына сәйкес жаңағы міндетті жаңағы формамен қамтамасыз ету ол ата-аналар есебінен жүргізіледі. Биыл 11 жылы мектепке жол республикалық акция өткізіледі. Егер де мысалға балдардың мүмкін аз қамтылған жанұясынан әлде өмірі дағдарысына іліккен балдар болса, олардың ата-аналары мектеп арқылы осы акция аясында жаңа мектеп формасымен қамтамасыз етуге жағдайлары бар. Құралай Арыстанова есімді келіншек 5 баласын жалғыз өзі тәрбиелеп отыр. Жалғыз басты ананың тұңғышы биыл мектепті тәмамдапты, ал 3 баласы мектеп жасында, кенжесі болса балабақшада тәрбиеленіп жатыр. Құралай ханым жаңа оқу жылы жақындаған сайын балаларды мектепке кейіндіру басты мәселем. Былтырдың өзінде мектеп жасындағы 4 баланы толыққанды мектепке кейіндіру үшін 100 мың теңгеге жуық қаражат жұмсалды. Ал биыл бұдан да көп қаражат жұмсайтын сияқтымын дейді. Былтыр енді 100-ден аса алдым. 100-ден асып кетті алған киімім. 100 мың теңгеден асып кетті. Себебі тоже 3 бала оқыды былтыр. Менде бірінші класс оқыды кішім дейтін. Сосын балам 11 оқыды, қызым 6 оқыды. Енді балам биыл колледжге түсіп жатыр, бірақ ар жағында тағы үшеуі бар оқиды жатқан. Сол үшеуі оқиды қазір. Енді биыл енді мен одан да бос шығатын болар деп ойлап отырмын. 1 тамыздан бері барлық дүкен сөрелерінде мектепке қажетті киім кешектердің алуан түрі қойылып саттыққа шығарылды. Олардың бағасы мен пішіні әртүрлі. Мәселен, 1 сыныпқа баратын ер балаларға арналған костюм 12,5 теңгеден басталады, ал қыз балаға арналған фартук және костюмнің бағасы 10,000 теңгеден басталып отыр. Сатушылар сауданың қызған шағында ата-аналардың таңдауы қара түс костюмдерге түсіп жатыр дейді. Биылғы мектеп формасы қою көп түсті. Осындай екі түрлі формада алып жатыр барлығы көбі. Осыған тапсырыс сұрадым, біздер қайтадан тапсырыс беріп жатырық. Сондай-ақ ата-аналар баласына мектепке киюге арналған костюмнен бөлек спорттық киім мен қос-қостан аяқ киім алып беруі тиіс. Олардың бағасы да арзан тұрмайды. Бұл тізімге мектепке арналған баланың сөмкесін қосыңыз. Бір баланы мектепке даярлау үшін оралдық ата-аналар қалтасынан шамамен 45 мың теңгедей қаражат жұмсауы мүмкін. Алайда талғамға талас жоқ демекші, бұл сома әртүрлі құбылуы да ғажап емес. Ажар Хамитова, Нұрлан Кунашев, Олег Бисаренко, Рустам Жұмашев, ТДК 42 телеарнасы.
Орал қаласынан 20 адам қажылыққа аттанып барады. Олардың ішінде қажылық сапарына алғаш аттанатындар да бар. Биыл Сауд Арабия еліне Қазақстанның 4 қаласынан тікелей әуе рейстері қатынайды. Ал азаматтардың қажылық сапарын 18 компания ұйымдастырып отыр. Биыл Сауд Арабия корольдігі тарапынан қазақстандық 3000 адамға қажылық квотасы берілген болатын. Бүгінде қажылыққа аттанатын отандастарымыздың барлығы діни сауат ашу курсынан өтіп үлгерді. Сондай-ақ жатағымның жетегінде кет біз үшін жерлестеріміздің жанында насихат тобы да жұмыс істемек. Орал облысымыздан Алматы арқылы 20 кісі келді. 3000 кісіге 18 фирма қызмет жасайды. 18 фирмада әр фирманың өзінің имамы болады. Діни сұрақтарына жауап беретін. Және де 18 фирмада 18 имам болса, және де 18 дәрігерлер де барады. Әр фирманың, әрбір фирмада бір 300-дей кісіде болады, сол кісіге, сол кісілерге жаңағыдай дәрі-дәрмегіміз Қазақстаннан алып барады, жаңағыдай барып қайтып келгенше дәрілер тегін, жаңағыдай медициналық қызметтер атқарады. Қадырмен дағайын осымен бүгінге түскен жаңалықтар легі тәмәмдалды. Қаперлеріңізге сала кетейік, біздің жаңалықтарымызды әрдайымда www.tdk42.kz сайтынан, немесе Instagram, Facebook, YouTube желілерінен толықтай біле аласыздар. Айтар әңгімеміз салмақты, ұрпағымыз сауатты болғай, тек жақсы жаңалықтарда жүздескен шағайын. Ауарайның демеушесі Дом Жалюзи дүкені. Дом Жалюзи – біз сіздің терезеңіздің көркін келтіреміз. Мекен жайымыз – Орал қаласы Евразия даңғылы 87, қалалық әскери комиссариатқа қарама қарсы. Телефон 8-7-12-26-94-42. Және көлденең жалюзиді, рол перделерді, мультифактуралы жалюзиді, бамбуқтан немесе ағаштан жасалған көлденең жалюзиді, фото жалюзиді, фото баспамен сюжеттік жалюзиді сатамыз және орнатамыз. Керме төбелерді сатамыз және орнатамыз. Күңгірт керме төбелер, сәтен және жылтыр керме төбелер, фото баспасы бар төбелер, төсемнің ені 5,5 метрге дейін.